армысыздар құрметті көрермендер бүгін біз ұлт пен бағдарламасының кезекті хабарында жас ұрпаққа берілетін тәрбие мен оқу жөнінде әңгіме қозғайтын боламыз бүгінгі қонағымыз алматы облыстық білім басқармасы басшысының орынбасары омарова майгүл тілеутайқызы студияда ахмет кендірбекұлы сәрсенбінің сәтінде арнамызға қош келдіңіз көңіл қалай жақсы ең бірінші жаңа оқу жылыңыз құтты болсын рахмет иә yeah жалпы сіз енді ә, осы саналы ғұмырыңызды мен білетін кезінен ә, кезден бастап осы облыстық білім беру басқармасында қызмет істеп келесіз бұл саланы сіз сырттай білмейсіз сіз іштей білетін адамсыз әрі мамансыз сіз. сол білім саласында басқару саласында төменгі сатынан бастап міне басшылық деңгейге көтеріліп отырған қазақтың бір аяулы ә, қайраткер қызысыз өзім ойлаймын енді бүгіндер мектеп жайлы мектеп өмірі жайлы мектеп тұрмысы жайлы пікірталас дау өте көп жалпы ең басты сіз енді сараптап таразылап ұзақ жылдарғы тәжірибеңіз бар ең басты шешімін таппай келе жатқан мектепте ең актуальды дейді көкейкесті мәселе қандай деп ойлайсыз енді ахмет аға өзіңіз білесіз жалпы бұл білім мен тәрбие бұл қоғамға ортақ мәселе сондықтан білім беру дегеніміз жалпы мына мемлекеттің ы қоғамның іргетасын қалау сондықтан жалпы, жалпы елбасы тарапынан да білім беру саласына жан жақты қолдау көрсетіліп жұмыстар айтарлықтай жұмыстар жасалынып жатыр Ә, біздің тек қана облысымызды алатын болсақ осы білім саласының дамуына жылдан жылға бөлінетін қаржының өзі де артуда ә, материалдық техникалық базалар жаңа үлгіде жаңартылып жатыр әрине жылдан жылға ә, балабақшалар ә, жаңа мектептер ә, салу көрсеткіші басқа облыстарға қарағанда біз алдыңғы қатардамыз яғни ә, білім мен тәрбие ге деген облыс тарапынан облыс әкімдігі тарапынан да жасалып жатқан жұмыстар көп соған қарамастан ә, енді ең негізгі проблемалар деп жалпы білім саласында проблема жоқ деп айтуға болмайды проблемалар бар олар көп деп айтуға болады енді негізгі осы білім мен тәрбиедегі проблемалардың бірі бұл ә, білім сапасы мектептегі сол білім сапасын қалай арттырамыз а, бұл өзекті мәселелердің бірі деп айтуға болады жаңағы өз сөзімде айтқандай жан жақты осы білім сапасын арттыруға бағытталған жұмыстар бізге жасалынып жатыр жаңағы білім сапасының бір көрсеткіші ұлттық бірыңғай тестілеу ұбт yeah. дейміз ғой mm -hmm. ал енді ұбт десе кәдімгі шәкірттердің төбе шашы тік тұрады алдында бір тас бөгет тұрғандай mm -hmm. жалпы ұбт облыстағы білім ордаларының білім көрсеткішін жаңа білім сапасын айқындайтын нәрсе ме жоқ әлде бір мезеттік қана ә, дүние ме сіз қалай ойлайсыз осы былтырғы жылғы оқу жылының қорытындысы жөнінде айтып кетсеңіз ұбтға байланысты қай аудан қай ә, енді жалпы облыс бойыншаұл ә, мектепті он жеті мыңнан астам оқушы бітірді оның он бір мыңнан астам оқушысы ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысты биылғы жылы ә, орташа балл сексен бес де бір пайызды құрап отыр ол өткен жылдармен салыстырғанда 8 пайызға артып отыр жаңа мен айтып отырғаным білім сапасын арттырудағы көрсеткіштің біреуі біреуі біреу ғой сондықтан ұм, осы жасалынған жұмыстардың нәтижесінде өткен жылдарға қарағанда биылғы жылы осы мектеп бітірушілердің де да, ә, көрсеткіш деңгейінің артқандығын осыдан көруге болады енді бұл 14 жыл бойы ә, келе жатқан тестілеу ғой біз бір қалыпқа бәрібір үйрендік бұл жерде балалар жаңағы бәрібір осы бес пән бойынша бағытталған нәтижеге бағытталған жұмыстар жасап келді енді ә, одан кейін бұл қиын болып жатыр мұғалімнің бос уақытын алып жатыр деген мәселелер де көтерілді биылғы жылдан бастап осы ұлттық бірыңғай тестілеуді мысалы мектепте жаңағы ақша жинап қосымша дайындау деген мәселелердің бәрін қазір қазақстан республикасының білім және ғылым министрлігі алып тастап отыр кез келген ата ана өзінің баласын жоғарғы оқуға түсу үшін қосымша сағаттарды басқа орталықтар бар тестілеу сол орталықтарға барып арқылы дайындайды ал ұлттық бірыңғай тестілеу бұл бүгінгі таңда тек қана жоғарғы оқу орнына түсу үшін себебі соңғы екі жылда бізде мектеп бітіру үшін аттестаттау жүргізіліп жатыр бөлек қорытынды аттестаттау сол қорытынды айс... аттестаттаудың нәтижесінде мектепте жаңағы алтын белгіге үміткер балалар анықталып сол мектептің аттестаттауының қорытындысымен алтын белгі иегері атанып отыр ал ұлттық бірыңғай тестілеу бүгінгі таңда ол тек қана жаңағы ұм, жоғарғы оқу орнына грант алу немесе түсу 11 бір бала тест тапсырса соның бес мыңнан астам баласы бүгін грант егері. оның сыртында осы ә, екінші жыл қатарынан ә, облыс әкімінің жүз гранты тағайындалған бүгінгі күнде осы жергілікті бюджеттен 412 бала осы ә, облыс әкімінің грантының негізінде жоғары оқу орнында білім алады жақсы екен жалпы білім сапасын жаңа туралы айтып өттік енді білім сапалы болу үшін мұғалімнің білім сапалы болу керек иол yeah. үшін мұғалім ұстаз кадрлармен толықтыру мәселесі облыста yeah, yeah. қандай дәрежеде істетігін кадр шешеді дейміз ғой барлық жерде ол баяғыдан келе жатқан өзі сол бір өмір құнын жоймайды өйткені кадр шешеді расында енді ө, сіз ы білесіз соңғы кезде дипломмен ауылға деген жобалар бар бұл жөнінде облыста қандай жұмыстар жасалып жатыр енді жалпы бізде облыста отыз бес мыңнан астам педагог қызмет етеді оның 1400 биылғы жылы жас маман осы жұмысқа орналасып жатыр оның мыңнан астамы дипломмен ауылға бағдарламасы әрине мемлекет тарапынан қазір ө, педагогтарға осы педагог мәртебесі мұғалім мәртебесін көтеру мақсатында жұмыстар жұмыс жүргізіліп жатыр ө, бізде бүгінгі таңда например осы мың төрт жүз жас маман ә, келгенімен ә, бүгінгі таңда бізде жүз он маманға қажеттілік туындап отыр ол негізінен жаңағы орыс сыныптарындағы бастауыш пәннің мұғалімі ол орыс тіл әдебиеті пәндері орыс және қазақ тілді мектептерде сосын кейін мына жаратылыстану бағыты бойынша физика математика химия пәндерінің мұғалімі енді бұл бағыттағы жұмыстарды жандандыру үшін біз жоғары ұлттық университеттермен педагогикалық университеттермен келісімшартқа отырдық бұл жұмыстар жалғасын табады алдағы уақытта да кезінде айтайық кеңестік кезде біз ә, менде мектеп басшылығында қызмет еткен адам жас кадр келсе міндетті түрде совхоз ол кезде үймен қамтамасыз ететін міндетті түрде он бес мыңға электр жарығын төлеумен қамтамасыз ететін көмірмен қамтамасыз тегін қазір мына дипломмен ауылға деген келді балалар ауылға барды у түпкірде тұратын бір ауылға барды дейік мхм қандай жағдайлар көрсетіледі қазір бәрі меншік болып кетті үй бере алады ма иә yeah, қандай жағдайлар қазір бар? енді дипломмен ауылға осыған қандай ықпал етіп отырсыздар осы жағдайға mm -hmm. сіздер бірінші кезекте бұлардың үймен қамтамасыз ету мәселесі сосын кейін сол тұрғын үймен қамтамасыз ету үшін бұларға жаңағы кредит беріледі одан кейін ә, бір көрсеткіштік жаңағы жәрдемақы төленеді ә, әрине бірінші кезекте әрбір ә, аудан ә, ә, қалалық білім бөлімдерінің басшылары мына бізде сәуір айында жәрмеңке өткізіледі ғой университеттерге барған кезде алдағыға қоятын мәселесі осы ертеңгі Қандай маман керек қандай маман керек ол маманға біз қандай жағдай жасаймыз туғызамыз ол мәселелердің бәрі қазір қолға алынған енді сіздерде мынандай талдау бар ма мысалы айтайық өткен жылы 1500 жас маман келді сол тұрақтап қалды ма жоқ кетіп қалды ма ауылдан ә, қазір қалай тұрақта жалпы тұрақтауы жақсы жақсы ма жақсы жас мамандардың қазір ә, педагогика саласына келіп жатқан соңғы жылдардағы педагогтардың біз жетістіктеріне өте тәнтіміз рахмет бір ғана жылдың ішінде біздің осы кеше ғана келген жас маман, мамандарымыз өткен оқу жылында осы сараптама жасағанда сол өзінің туған ауылына болсын немесе сол дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша барып бір жылдың ішінде республика көлемінде педагогикалық ізденіс пен шығармашылық тұрғыда бұлар үлкен дәреже көрсетіп жатқан мамандар бізді қуантады білімді болып келіп жатыр алматы облысы туралы теледидардан қарап отырсаңыз кейде үш ауысымды мектептер көп деп жатады мысалы айта балабақша жетіспейді әрине алматы облысының тұрғын халқы түркістан облысынан кейінгі екінші орындамыз біз миграция бізде өте үлкен сосын мынау бала туу көрсеткіші жағынан республикада алдыңғы қатардамыз ол сөз жоқ бірақ қазіргі кезде жаңа оқу жылында осы үш ауысымды мектептер бар ма бізде бар қанша мектеп бар және оны қай жылдары біз одан құтыламыз үш ауысымды мектептен енді жаңа өзіңіз айттыңыз ғой жаңа демографиялық ә, немесе туу көрсеткіші бізде жылдан жылға артып отыр жылына жиырма мыңнан астам бізге оқушы келеді төрт жүз мыңға жуық білім алады оқушы облыс бойынша әрине мынау алматы маңына жақын орналасқан аудандарымызда бүгінгі күні бірінші жаңа оқу жылына біз жиырма үш үш мектеппен бастағалы отырмыз ә, бұл мәселені шешу үшін осы жиырма үш мектептің мәселесін шешу үшін сегіз мектеп салынып жатыр И, қалған ә, жаңағы 15 бес қалад он бес мектептің жобалық сметалық құжаттары дайындалып жатыр бұлар көбінесе мегаполис алматының Алматыны, төңірегіндегі иә yeah, алматының төңірегінде орналасқан аудандар аудандарда аудандардаееші қазақ қара ауданы қарасай іле қара жамбыл талғар вот осы аудандарда бізде жаңағы ыыы үш ауысымды мектептеріміз бар қазір ата аналар көп алаңдап жүрген нәрсе мынау үш тілді оқыту мәселесі бастауыштан бастап бұл елдің арасында жүреміз біз тілші болғаннан кейін көп сөйлесеміз адамдармен кездесеміз сонда елдің бәрін айтатын сол әсіресе жапон халқын жапон мемлекетінің жаңағы оқу жүйесін мысалға алады да айтады неге біз сүйтпейміз неге бүйтпейміз сіз енді сол маман ретінде айтыңыз осы үш тілде бастауыштан бастап оқыту бізге не береді егер оны оқытпасақ қандай кедергі келтіреді осы жөйынде қысқаша айтып беріңізші ахмет аға бұл жерде екі мәселе бар ол біріншісі үш тілді оқыту екіншісі ол үш тілде оқыту үш тілді оқыту дегеніміз ол бастауыштағы жаңағы өзіміздің ана тіліміз орыс тіліміз және ағылшын тілі негізгі сағаттар бүгінгі күнде ол бастауышта ана тілімізге берілген ол бірінші кезекте біз ана тілімізді үйретуіміз керек балаларды жаңағы жаңа, жаңа келген мектеп табалдырығын ә, жаңа ғана аттаған баланы біз қалыптастырамыз өзіміздің мемлекеттік тілді үйретуге ал жаңағы орыс тілі және бірінші сыныптан жаңа, бір сағаттан ағылшын тілі бұл жаңағы үш тілді оқыту болып саналады бастауыштан бастап ағылшынша оқыту балаларға ауыр емес пе бұрын мысалы орыс тіл оқытты. енді оған үшінші тіл ағылшынды жалғап қойдық қазіргі біздің заманның балаларына жаңа өмірге келген балаларға үш тілді сабақ беру ол ешқандай қиындық туғызбайды бес мүмкіндігіне оның баланың өзінің дамуына байланысты өрісіне байланысты неге үш тілді оқытпаймыз біз қазір жаһандану заманында өмір сүріп келеміз қазір сіздің үйде кішкентай немереңіз болса қолына біздің смарт телефондарды беріңіз қалай ол бала жұмыс жасайды ол, ол көбіне ол жерде ағылшын тілінде ақпарат бар ғой сондықтан Ға, бұл бірінші сыныптан бастап соүш тілді оқыту дұрыс деп қажет деп санаймын үш тілде оқыту жоғары жақта барғаннан кейін мысалы иә yeah, математика ма физика yeah, ма басқа пәндерді ағылшынша оқыту yeah, мәелесі бұны бұл бұл мәселені де кішкене ажырата дұрыс түсіне білу керек оны түсіндіріп беріңізші бізге үш тілде оқыту деген бұл бүгінгі күнде біз дайындық жұмыстарын жүргізіп жүргізіпжатырмыз елбасының тапсырмасы бар иә жиырмасыншы жылдардан бастап техникалық және медициналық бағыттағы Пәнді. мамандықтарды ағылшын тілінде иә оқыту мәселесі университеттерде көтеріліп отыр ал енді сол 2019 жылға дайындық ол тек қана 2019 жылдан бастап 10-11 -ты, сыныптарда жекелеген төрт жекелеген пән бойынша ғана жүргізілетін болады ол жаңағы информатика биология физика химия пәндері бойынша жаңа техникалық және жаң медициналық сіз айтып отырған төрт пәннің өзі ана тілді игеру өте күрделі Әне, әрине күрделі сондықтан біз өткен жылдан бастап дайындық жұмыстарын осы ыыы ә, жекеленген жаратылыстану бағытындағы пәндерді оқытатын мұғалімдерді дайындап жатырмыз бұл бұл жөнінде республикалық бюджеттен қаражат арнайы бөлінді біздің мамандарымызды қазір өздерін бірінші оқытып жатыр жаңағы мамандарды ағылшын тілінде сабақ беру әрине ыыы ә, бірінші естігенде бұл өте үлкен процесс өте қиын мәселе болып ә, туындайды бірақ біз ертеңгі күн жоғарғы оқу орнына маманда өзіміздің балаларымызды ә, дайындап беруіміз керек қой пән мен сабақ беретін адам ағылшынша үйрену керек пе жоқ әлде ағылшын пәнінің мұғалімдері физика жаңағы сіз айтқан пәндерді үйрену керек пе жоқ қалай бұл жерде жаңағы төрт пәннен сабақ беретін төл төл иесі төл иесін ағылшынша үйрету мәселесі ал оның алдыңғы бізде нәтижелері бар ол республика көлемінде бұл өте қазір қолға алыныпжатқан жұмыстар бұл кісілер қазір ә, жаңағы он айлық тоғыз айлық курстардан өтіп жатыр кезең кезеңмен мысалы жүз ә, мұғалім баратын болса осы төрт пән бойынша төл пәндер бойынша Есі, төл пәндердің есі. олар бір ғана үш айлық немесе алты айлық тоғыз айлық курстан өтіп қойған жоқ оларды да ары қарай дамыту 2019 мың жылға шейін Қаса, сіз білесіз бе адам болғаннан кейін адамның тілге деген икемі болады yeah. мысалы мен алайық yeah. мен он жыл бойы немісше оқыған адаммын mm -hmm. институтта тағы немісше оқыған адаммын mm -hmm. білетінім екі сөз mm -hmm. ол менің тілге икемім жоқ деген сөз mm -hmm. мысалы сол пәннің иесі физика болсын информатика болсын басқа пән болсын оның тілге деген икемі бар ма жоқ па мәселе сонда ғой сіз жалпы пән иелерін түгел ағылшынша оқыту менің ойымша мүмкін емес енді бірінші кезекте бұл бірінші ең бірінші мұғалімнің деңгейін анықтаймыз ғой ең бірінші а онда мұғалім қалай жетеді ә, жа, жалпы кетті. жоқ жалпы ал ыыы ә, бізде ол кезең кезеңмен жүретін дүние қазірден бастап мысалы оныншы класста ыы бес физик болатын болса ол оныншы классқа бү бүткіл бес физик бермейді ғой ол оныншы он бірінші 2 адам береді екі адам береді ал мектепте бес физик маманы болуы мүмкін ал бес физиктің жаңа сіз айтқандай ыыы ә, ішіндегі де тілге елі. деген мамандар ол бірінші кезекте бірден тез алып кететін бұл тренерлық мамандарды дайындау жұмысы жүргізіледі жақсы енді талас пікіріміз көбейіп кетер мына енді қысқаша қысқаша уақытымыз да біразға созылып қалған сияқты цифрлы қазақстан деген қазір енді мектептерде оқытып жатыр екен осы кешегі күні ғана министрдің мен сөзін оқыдым бұл не жоба бұл қай жоба қай класстан бастап оқытатын? бұл цифрлы қазақстан бағдарламасы бойынша жалпы білім саласындағы мына ә, ә, біздің ә, мұғалімдерді жаңағы қағазбастықтан арылту үшін деп жатады ғой сондықтан мына күндеі күнделік енгізу жобасы енгізіліп отыр де, электронды журнал егер мектептерде жаңағы Ө, Ө, интернет желісі жоғары жылдамдықта болған мектептерлердің барлығында қазір Ө, электронды журнал енгізуге еңгіз, мүмкіндік бар бұл жұмыс біздің алматы облысында ә, жандандырылып жатыр пилоттық бағдарлама қазір бұл жалпы республика көлемінде қазір жасалынып жатыр тұтас енгізіледі тұтас енгізіліп жатқан дүние ә, яғни егер мектепте электронды журнал жұмыс жасайтын болса онда қағаз жүзінде мұғалім жаңағы журналды толтырмайды Mm -hmm. бұл бірінші кезекте екіншіде енді қазір барлық мына өзіңіз it класстар ашу IT лицейлар ашу робототехникалар жаңағы ең, кабинеттерін енгізу мәселесі қолға алынып жатыр ғой міне осы бағытта да біз бүгінгі күні облысымызда 16 алты робототехника кабинеті ашылды қазір жиырмаға жуық IT сыныптары ашылып жатыр Ө, бұлардың да оқушыға да мұғалімге де ата анаға да өзіндік пайдасы бар ә, әрине қазір ә, барлық шалғай жатқан елді мекендердегі мына интернет желісін жылдамдығын арттыру мәселесі қолға алынды бұл мәселе бойынша біз осы жақындаилы ә, сондықтан ә, облыс әкімі тарапынан үлкен қолдау тапты біз осы тамыз кеңесінде бұл мәселені көтердік басқа облыстардың республика деңгейінен төмен болмау үшін біз бұл бағыттағы жұмыстарды да жасап жатырмыз тағы бір жаңалық енгізіледі дейді биылдан бастап мына өлкетану пәні иә yeah. бұл жөнінде қысқаша айтып беріңізші ұл қандай пән бұл қандай жоба бұлйсы рухани жаңғыру бағдарламасы аясында білім және тәрбие бағытында жұмыс жасайды білім саласы соның ішінде мына өлкетану оқулығы барлық республика бойынша әр өңірде өзінің 5 жетінші сыныптарға арналған өлкетану оқулығы әзірленді ол бойынша осы облыс әкімдігі жағынан арнайы комиссия құрылған болатын барлық сараптамадан өтіп бүгінгі күні республикалық сараптамадан өтіп біздің оқулығымыз қазір дайын әрбір мектепке таратылып берілді жалпы осы алматы облысының өлкесін танысады өзіміздің жаңағы осы өлкенің азаматтары ақындары жазушылары жалпы сол жерде дәріптелген жалпы жаңа цифрлық қазақстан бар басқа бағдарламалар бар қазір мына балалар тек ұялы телефон интернет әлеуметтік желіні көп пайдаланып жатыр бұл керек шығар бірақ өмірден алыстап кетпей ме балалар қалай ойлайсыз жалпы бұл жерде қоғам болып жұмыс жасауымыз керек қой мына қо, балалар арасында құқық бұзушылық болсын суицидке итермелеу болмасын или жасөспірімдер арасындағы зорлық зомбылық мәселесі де бізде ол ба, жоқ емес бар бірінші кезекте бұл отбасындағы тәрбиені қолға алу керек біздің оны ол тек қана жай ғана мектеп немесе жаңағы құқық органдары ғана емес үйдегі ата анамен бірлесіп отырып құқықтық азаматтық мәдениетті қалыптастыруымыз керек қоғам болып жұмыс жасауымыз керек сіз айтыңызшы қазір мысалы мағжан деген ақын болған өзіңіз білесіз жұмабаев сол айтқан екен алты алаштың басы қосылса төр мұғалімдікі деп осы күні мұғалімдер төрде отыр ма жоқ жерде отыр енді бүгінгі күні біздің ұстаздарға деген ііы жаңағы ұстаздың мәртебесін арттыру мақсатында жалпы қазақстан республикасы білім және ғылым министрлігі тарапынан да жұмыстар қазір жан жақты жүргізіліп ватыр ол ол бірінші кезекте жаңағы мұғалімдердің мына бес күндік жұмыс ө... кестес. кестесіне көшуі қазір мына жаңартылған білім беру мазмұны бойынша жұмыс жасап жатқан педагогтарға тың жаңағы жалақысын отыз пайызға көтермелеу одан кейін биылғы жылдан бастап жаңа форматты аттестаттау жүйесі енгізілді сол жаңа форматта аттестаттаудан өткен мұғалімдерге отыз деңгейіне қарай отыз елу пайызға дейін жалақысына үстемақы төлеу одан кейін жаңағы қоғамдық жұмыстарға ә, араластырылу араластырмау мәселесінде жаңа министрлік қазір қарап жатыр міне осының бәрі ә, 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 біздің осы ә, педагогтардың беделін көтеруге өзіндік бір септігін тигізеді деп мен ойлаймын біздің бағдарламамыз негізінен ұлтпен пен рух деп аталады жалпы мектепте ұлттық рух мәселесі қалай қойылған деп ойлайсыз тәрбие саласын алатын болсақ бір ғана жаңа айтып өттік қой рухани жаңғыру бағдарламасының ең негізгі ең бағыттарының бірі ол ә, отанға деген сүйіспеншілігі халқын елін жерін сүйуге, оны дәріптеуге құрметтеуге сонымен қатар патриоттық тәрбие беру осы бір ғана сөзбен айтқым келеді қазір мына бізде ә, алдыңғы жылдары бұл іле талғар аудандарында өте жақсы жолға қойылған болатын мына кадет ә, мектептерін ашу патриоттық мына ұлдарға тәрбие беру мәселесі жағынан ә, бұл өте жақсы жолға қойылған биылғы жылы біз облыстық осы құқық қорға, қорғау органдарымен бірлесіп барлық мектептерде осы кадет ә, мектептерін ашу мәселесін қолға алып отырмыз жаңа оқу жылынан бастап қазіргі жас ұрпақ біздің тәрбиелеп келе жатқан балаларымыздың жалпы олардың ұлттық құндылықтары олардың сана сезімі өзінің отанға деген нәрсесі жақсы жолда оны ашық айту керек жақсы лайым солай болсын онда бүгінгі хабарымызды мына сіздің жақсы болашаққа деген серпінді ойыңызбен аяқтағымыз келеді егер шындығында мектепте отаны сүйетін мемлекетшіл елшіл жершіл азаматтар тәрбиеленіп жатса онда біздің қазақстанымыздың сүйікті отанымыздың болашағы әрқашан ашық кемел болады деп мен өте. құрметті көрермен бізбен бірге болған алматы облыстық білім басқармасы басшысының орынбасары майгүл омарова әрбір сәрсенбінің сәтінде аман есен жүздесейік теледидар бетінде ұлтымыз рухты рухымыз мықты болсын ағайын